Алматылық хирургтар үндістандық әріптестермен бірге роботтың көмегімен буын ауыстыру операциясын жасады. Инновациялық тәсілді қазақстандық ортопедтер бұлтыр қолға алған еді. Бұлтыр 9 науқастың тізе, жамбас буындары алмастырылды. Бүгін операция тағы 4 адамға жасалды. Бұл процесс жолға қойылса, кезекте тұрғандарға жақсы болар еді. Себебі қазір елімізде 5000 адам буын ауыстыруға мұқтаж. Мұндай операцияның артықшылығы қандай? Тілшіміз Қарлығаш Қайыпбекованы тыңдайық. Буын ауруының зардабын әбден көрген жанның бірі Николай Шрамков. Осы қыста жамбас буынына операция жасатқан. Енді тізе буынын ауыстыруға келіп отыр. Роботтың көмегімен жасалатын операцияға келіскен. Алдымен ғаламтордан оқып, танысып алған. Бұл туралы пікірлер өте жақсы. Әрине, қандай технология болсын, адамның қолы керек. Ал мұндағы травматолог ортопедтер өте білікті дейді. Тізе буын ауыстырған науқастармен сөйлестім. Ойлана келе, роботпен жасалатын операцияға келісіп отырмын. Маған ертең жасайды. Бүгінгі науқастың операциясы сәтті өтті деп естіп қуанып отырмын. Жасым 70-те. Менің жасымда қандай жарақат болсын ұзақ жазылады. Ал роботпен жасалған отаның жарақаты аз болып, асқыну қатері аз болады дейді. Расында дәрігерлердің айтуынша, эндопротездеу операциясы кезінде қан аз кетеді, тері мен буын аз кесіледі, жұмсақ тіндер жақсырақ сақталады. Сүйекті робот кескендіктен отадан соң адам қатты ауырсынбайды, асқыну қаупі азаяды. Осыған қарай тез оңалады. Әрине, алдымен науқастың компьютерлік томографиясының қорытындысы мен бүкіл медициналық сараптамасы роботқа енгізіледі. Протездің өлшемін, оның орнын робот өзі анықтайды. Операция жасайтын хирургтың көмегімен толық автономды түрде сүйекті жоспарлаған бойынша кесіп шығады. Роботтың ерекшеліктері, робот бізге жоспарлағандай дәлдікпен, 1 миллиметрлік дәлдікпен протезімізді дұрыс қойып шығуға көмектеседі. Қазір мұндай технология дамыған елдерде кең танымал. АҚШ, Жапония, Корея мен Қытайда кеңінен қолданылады. Алматылық дәрігерлерде роботпен бірге жұмыс істеуге дайынбыз дейді. Осыдан бір жыл бұрын, 23-ші жылы жасаған болатынбыз 9 науқасқа. Ол науқастардың жағдайы қазір өте жақсы. Нәтижесі, қорытындысы өте керемет. Роботпен жасаған операцияларын тезірек ол кісілер өздерінің үйреншікті өмірлеріне оралды. Дәрігерлердің айтуынша, бүгінгі таңда Алматының өзінде 5000 адам буын ауыстыру кезегінде тұр. Елімізде бұл операция міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру арқылы тегін жасалады. Қарлығаш Қайыпбекова, Радик Жакупов, хабар Алматыдан.